56 тарау. Алла елшісін саллаллаху алейхи уассаламды түсінде көру. Кім түсінде мені көрсе, демек ол анық мені көргені. Себебі шайтан менің бейнемде бола алмайды. Кім түсінде мені көрсе, онда айқын мені көргені. Шын мәнінде шайтан маған ұқсап менің бейнеме ене алмайды. Кім түсінде мені көрген болса, демек ол адам нақты мені көргені. Кім түсінде мені көрсе, демек еш шүбәсіз мені көргені. Өйткені шайтан менің бейнеме ене алмайды. Менің әкем Кулейб. Мен осы хадисті Ибн Аббасқа айтып, Хасан ибн Алиді еске салып, ол пайғамбарға ұқсайтындығын айттым деген еді. Ибн Аббас та мұны мойындап, пайғамбардың саллаллаху алейхи уассаламның Хасанға шынымен-ақ ұқсайтындығын жеткізді. Түсіндірме. Алла елшісін саллаллаху алейхи уассаламды түсінде көрген кісі бейне бір өңінде көргендей болады. Шайтан оның бейнесіне ене алмайтынын бірнеше мәрте айтқан. Себебі одан қорғалған. Кейбір сопылық бағыттағы әулиелер түсінде ғана емес, өмірде де көре алу мүмкіншілігі берілетінін жеткізген. Расында да бұған ешбір кедергі жоқ. Шариғат әрі ақыл тұрғысынан да ешқандай қайшылық жоқ. Алла тағала әулие құлы мен пайғамбар арасындағы пердені алып тастап көруді нәсіп етуі әбден мүмкін. Ал өзге ғұламалар мұның мүмкін еместігін айтқан. Атап айтқанда, имам Куртубидің түсіндіруі бойынша, өмірде пайғамбарымыздың көрінуі денесінің қабірден шығуын талап етеді. Қарсы тарап бұған жауап ретінде қабірінде болса да көрінуі мүмкін екендігін айтқан. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассаламның Хасанға ғана емес, сондай-ақ Хусейнге де ұқсайтындығы баяндалған. Сахаба Әли баласы Хасанның Алла елшісінің саллаллаху алейхи уассаламның көкірек тұсынан басына дейінгі бөлігі ұқсағандығын, ал Хусейннің пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассаламның одан төменгі бөлігі ұқсағандығын жеткізген. Мен Ибн Аббастың кезеңінде пайғамбарды түсімде көрдім. Содан оны Ибн Аббасқа айтып едім, ол Алла елшісінің саллаллаху алейхи уассаламның шын мәнінде шайтан менің бейнеме еніп, маған ұқсай алмайды. Кім түсінде мені көрсе, демек анық мені көргені деп айтқанын жеткізді. Содан Ибн Аббас, сен түсіңде көрген адамды маған суреттеп бере аласың ба? Деп сұрады. Мен, суреттеп берейін. Орта денелі, терісі ақ, аралас қызыл реңді еді. Қара көзді, күлкісінің өзі жарқырап, қараған адам көз тоятындай, жүзі жайдарлы, сақалы мойнын жауып тұратындай, бір құлағынан екінші құлағына дейін жетіп тұратын, деп егжей-тегжейлі баяндап бердім. Хадисті жеткізуші Ауф ибн Әби Жамила. Бұдан бөлек тағы қандай сипаттары бар екенін білмеймін деп айтты. Ибн Аббас Алла елшісін саллаллаху алейхи уассаламды көрген Язидке, сен пайғамбарды өмірде көрген болсаң, бұдан артық сипаттап бере алмас едің, деп айтады. Түсіндірме. Хадисті жеткізген кісі мұсхафтарды көшіріп жазатын адам еді. Түсінде
пайғамбарымызды саллаллаху алейхи уәсәләмді көруі бұл жұмысының берекелі игі іс екенін білдіреді. Алла елшісін саллаллаху алейхи уәсәләмді көркем бейнеде көруі көрген адамның діні, иманы да сондай кемел екенін білдіреді. Кез келген адам көре беруі ықтимал, алайда қандай көріністе көрінетіні оның ішкі жан дүниесінің халін анықтап береді. Абу Иса Тирмизи хадисті жеткізген кісіге тоқталып былай дейді: бұл хадисті жеткізген Язид ибн Хурмаза әл-Фариси, Язид әр-Рахаши деген кісіден бұрын өмір сүрген. Язид әл-Фариси сахаба ибн Аббастан бір емес, бірнеше хадис жеткізген. Ал Язид әр-Рахаши болса ибн Аббасты көрмеген. Бұл сахаба Анас ибн Маликтен хадис жеткізген. Алайда екеуі де Басрадан. Кім мені түсінде көрсе, демек шынымен ақ мені көргені. Кім мені түсінде көрсе, онда ақиқатында мені көргені. Себебі шайтан менің бейнеме ене алмайды. Мүміннің түсі пайғамбарлықтың 46 бөлігінің біреуі. Түсіндірме, яғни иман еткен мүмін адамның түсі дәл уақи секілді болмаса да пайғамбарлық ілімнің бір бөлігі нәсіп етіледі. Осы арқылы біз үшін беймәлім саналатын ғайып жағдайлардан хабар берілуі де мүмкін. Сахаба Абу Хурайрадан жеткен хадисте пайғамбарлықтан тек мубашшират қана қалды делінген. Жанындағылар мубашшират деген не деп сұрайды. Сонда Алла елшісі саллаллаху алейхи уәсәләм ол жақсы, салих түс дейді. Оны мұсылман адам көреді деп айтқан. Абдулла ибн Мубарак: егер адамдардың арасында үкім шығаруымен сыналатын болсаң, онда әсәрді басшылыққа ал деген. Түсіндірме, әсәр сөзінен пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи уәсәләмнен жеткен хадистер мен әділетті халифалардың сара жолы меңзеледі. Яғни ақылға сүйеніп, ойдан еш нәрсе құрастырма деген мағына туындайды. Әсәр сөзінен Алла елшісінен саллаллаху алейхи уәсәләмнен да, сахабалардан да жеткен хабар мақсат етіледі. Ибн Сирин бұл хадис діндеріңді кімнен алып жатқандарыңа мән беріңдер деп айтқан. Түсіндірме, Ибн Омардан жеткен хадисте ілім, дін, намаз, дін. Бұл ілімді кімнен алып жатқандарыңа мән беріңдер. Намазды қалай оқып жатсыңдар, соған назар салыңдар. Шын мәнінде сендер қияметте сұраласыңдар делінген. Абу Иса Тирмизи, Алла рахмына алсын, кітабын сахабаның, табиғиннің көзін көрген ғалымдардың хадиске қатысты маңызды сөздерімен тәмамдаған. Құрметті тыңдармандарым, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәсәләмді түсінде көру жайлы соңына дейін тыңдаған болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, өз ойларыңызды жазуды ұмытпаңыздар. Алланың нұры жаусын баршаңызға. Осымен Мінсіз Мұхаммед, Шамаил Мұхаммадия атты кітабымыз соңына дейін келіп жетті. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Алла тағала ілімдеріңізді арттырсын.